қостанай облысының жангелдин ауданына қарасты көлқамыс ауылына қырдан келген қар су кірді тұрғындардың айтуынша елді мекенді айнала 15 шақырым жерге су жайылған су деңгейі тез көтерілгендіктен адамдар қолдағы малды қауіпсіз жерге шығарып үлгермеген көлқамыста 40 тарта үй бар 300-ден аса адам тұрады төтенше жағдай қызметі қазір адамдарды құтқарумен айналысып жатыр